Грузия астанасында жасөспүрүмдөр арасында жеңил атлетикадан биринчи Европа чемпионаты басталды. Салтанатты ашылуу рәсімі жаңа Тбилиси спорт кешенде өтті. Чемпионат басталды деп жарылайтын уақыт 20 сағат 16 минут деп бектілген екен. Бұның барлығы әдейі ойластырылса керек. Ұйымдастырушылар мұны 2016 жыл білдіреді дейді. Жалпы сайысқа 47 елден 900-ден астам жас спортшылар келді. Сайыс жоғары деңгейде өтеді деп сенеміз. Осы чемпионатты абыроймен атқарсақ 2020 жылы ересектер арасындағы Евро чемпионатын өткізу құқығына таласатын боламыз. Қазір біздің қарсыласымыз Франция. Дегенмен өз күшімізге сенеміз. Еуропалық жеңіл атлетика қауымдастығының шешімі бойынша сайыс енді 2 жылда бір рет өткізіледі. Оған 18 жасқа дейінгі жас спортшылар ғана қатыса алады.